Қайырлы күн қыздар, бүгін сіздермен үй жағдайында баклава жасап үйренеміз. Менімен бірге болыңыздар, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Таза ыдысымызға 4 жұмыртқаны жарып аламыз және сарысы мен ағын 2 бөлікке бөлеміз. Сарысының 3-еуін қазір тестамызға қолданамыз, ал 1-еуін қойып қойыңыздар, оны қамырдың бетіне жағамыз. Таза ыдысымызға 200 грамм сары майды ертіп саламыз және айранның үстіне 1 қасық пищевой соданы салып, массамызға құямыз. Манаға алып қойған 3 жұмыртқаның сарысын тестамызға салып, разрыхлитель ванилин қосып, жұмсақ етіп қамыр илейміз. Алдын ала блендердің көмегімен майдаланып алынған грек жаңғағының үстіне манағы жұмыртқамыздың ағын және шекерді қосып, жақсылап араластырамыз. Бұл біздің салмамыз болады. Енді жаңағы қамырымызды 3 бөлікке бөліп, жұқа етіп жайып аламыз. Видеода барлығы анық көрсетілген. Some kind of butterfly, baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Мінекей қамырымыздың үстіне салмамызды орналастырып шығамыз. Бұдан соң екінші қамырымызды қойып, салмамыздың қалғанын саламыз. Жақсылап тегістеп аламыз. Үшінші қамырымызды дәл солай орналастырамыз, бірақ бұның бетіне грек жаңғағын салмаймыз және қолымыздың көмегімен осылай шет-шетін жақсылап қысып, біріктіріп шығамыз. Және пышақтың көмегімен осылай 3 бұрыш етіп сызып аламыз. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Манаға алып қойған жұмыртқаның сарысын бетіне жақсылап осылай жағып шығамыз.
және оның үстіне жаңғақтарымызды орналастырамыз. Don't wanna overthink it, baby. It's just tweak your body, your mind. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight oil. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh. Мінекей 180 градуста 20 минут пісіріп аламыз. Дайын болды. Енді оның бетіне балымызды осылай жағып шығамыз. Суыған соң кесіп дастарханға ұсынсаңыздар болады. Астарыңыз дәмді болсын. Менімен бірге жасап көріңіздер.